Ерекше әңгіме, ерекше кездесу. Олай дейтініміз, жай студенттерменен, қарапайым студенттермен кездесіп отырғанымыз жоқ. Элита менен, қазақша айтқанда, жастардың қаймағы менен кездесіп отырмыз. Сондықтан да бүгінгі аудитория, ерекше аудитория, және де құнды аудитория. Құнды деген сөзге кішкене мән аударыңдар. Құндылығы университет үшін ғана емес, мен үшін ғана емес. Мемлекетіміз үшін, қоғамымыз үшін, оның келешегі үшін сендер құндысыңдар. Вот. Осыны үнемі ұмытпаңдар, және де бұл сіздердің мойындарыңызға үнемі жауапкершілік артып жүреді. Такова судьба. Алтын белгі егер бол деп сіздерге ешкім айтқан жоқ. Болдыңыздар ма? Енді сол жауапкершілікті өмір бойы мойындарыңызға алып артып жүресіздер. Лидер болу сіздердің тағдырларыңызға, ақылды болу сіздердің тағдырларыңызға, маңдайларыңызға жазылған. Бұл екінші жағынан сендердің үлкен бақыттарың. Жалпы біздің биылғы оқу жылы өте табысты басталды. 8-ші жазғы универсиадада біздің университеттің студенттері жеңімпаз атанды. Бұл да үлкен мәртебе. Алтын белгінің, республикалық алтын белгілердің басым көпшілігі ол біздің университетті таңдады. Жалпы осының сыры неде? Бұл жетістіктерге қалай жетті? Университет ұжымы осы жетістіктерге қандай еңбек сіңірді? Міне осы туралы бүгінгі іс-шарамыз осыған арналмақ. Жалпы Евразия ұлттық университетінің ректоры Ерлан Батташұлы мен ашық жарқын сұхбат ретінде болмақ. Сол себепті Ерлан Батташұлы, өзіңізге алғашқы сұрақты қойғым келіп отыр. Жалпы біз сізді ректор ретінде білеміз, бірақ сізді студент ретінде білмейміз. Сіздің бала Ерлан қандай болды, арман қандай болды, осыны білсек деп едім. Бірінші, өзі мәселеден бастайық. Қойдың кезегі дейді ғой, ең жауапты шақ осы оқу, сендерге жақсы оқу процесін ұйымдастыру, жағдайды жасау, әлеуметтік мәселелерді шешу. Міне осы тұрғыда университет өзінің жұмысын құрастырады, құрады, алдында миссиясы бар. Миссия ол егеменді елімізге, оның келешегіне сай білікті, білімді, жан-жақты, бәсекеге қабілетті, әлемдегі өз тұстастарынан кем емес мамандар, азаматтар әзірлеу. Бұл біздің университеттік миссиясы. Міне бүкіл жұмыс, бір сағат десеңіз бір сағат, бес сағат десеңіз бес сағат айтып беруіме болады. Осының бәрлігі айтатын әңгімем, егер де айтсам, осының бәрлігі жаңағы миссияның орындалуына бағытталған. Соның төңірегінде шығатын әңгіме, қызмет те соның төңірегінде. 3000 адам қызмет жасайды біздің университетте. 2000-дайы мұғалім, ғалымдар, профессорлар, академиктер. 1000-дайы басқа қосымша көмектесу қызметтерінде істейді. 17000-дай біздің студенттеріміз бар, оның ішінде жаңа өздерің сияқты бакалавр да бар, магистрант та бар. Университеттің енді тарихын менен жақсы білесіңдер. Өйткені оқуға түсер кезде жоғары курс студенттері бар болатын болса, түскенден кейін университеттің тарихын қайда оқып жатырмын? Ең бастысы содан басталды ғой, өз-өзіне сұрақ қойып. Не үшін келдім, қайда келдім деген кезде тарихын терең зерттеген шығарсыңдар. Бірақ бір мәселесін айта кетейін. Кейде сіздер білмей жататын. Бұның 97-96 жылы ашылуы, 1996 жылы елбасының жарлығы менен, пәрмені менен, идеясы менен Ақмола қаласында университет ашады. Неге? Өйткені 97 жылы тәуелсіз қазақ елінің астанасы Ақмола қаласына көшіп келмекші. Елбасының ойы бойынша біз жас мемлекетпіз, астанамызда жас болу керек. Біз сұлу әдемі мемлекетпіз,
астанамызда әдемі сұлу болу керек. Біз ақылды қалықпыз. Астанамызда ақылды қала болу керек. Олай болатын болса, жас мемлекеттің жас астанасында кімдер көп болу керек? Жастар көп болу керек. Жастар қай жерге тоқсады? Қай жерде шоғырланады? Университетте шоғырланады. Жақсы жастар, ақылды жастар шоғырлану үшін қандай университет болу керек? Жақсы университет болу керек. Міне, барлық қарапайым түсіндіріледі. 96 жылдан бері Гумилев атындағы Евразия ұлттық университеті өзінің өмірін бастады. Осында отырған бір талайларың сол жылы дүниеге де келген шығарсыңдар. Сіздермен бірге келер жыл май айында біз университетіміздің 20 жылдығын тойлаймыз. Оған көптеген іс-шаралар, қызықты кездесулер, оқиғалар, жұмыстар жоспарланып отыр. Соның басы қасында сіздерде жүрулеріңіз керек. Бұл ең бастысы. Өйткені атқарылып жатқан жұмыстың барлығы ең бірінші кезекте ол сендер үшін, студенттер үшін жасалып жатыр. Сондықтан да сендерде бей-жай, бей-қам болмауларың керек. Ол үшін мына жерде отырған мені, менің әріптестерім, басшылар бар, проректорлар, департамент басшылары, кафедра меңгерушілері, декандар отыр. Бәрі сіздерге қандай іс-шаралар бар, соларды жеткізу керек, және де онда қандай сіздер араласаласыздар, қандай жағдайда, оны да тарта білулеріңіз керек. Одан кейін енді айта кетсек, университет үнемі даму үстінде. Даму үстінде. Ол өзі маңдайына солай жазылған бұл университеттің. Өйткені Евразия ұлттық университеті Астанада орналасқан. Астана үнемі даму үстіндегі қала. Күннен күнге әдеміленіп келеді. Олай болатын болса, университет одан сырт қалуға болмайды. Сол қаламен бірге ол да көркею керек, өсу керек, соған лайық болу керек. Біз ұлттық университетпіз. Олай болатын болса, біз тек қана қаланың ғана университет емеспіз. Біз ұлтқа жұмыс істейтін. Ұлт деген мемлекеттен де жоғары тұрған нәрсе. Ұлтқа жұмыс істейтін, соның келешегіне жұмыс істейтін университет болуымыз керек. Осы да біздің үлкен мақсатымыз. Осы тұрғыдан келген кезде енді бірінші жылдары қабылдауға алынатын студенттердің саны аз болатын болса, қазір өте көп. 4000-дай студент тек қана бірінші курсқа жылда қабылдайтындай дәрежеге келдік. Бірақ бұл енді жақсы ма, жаман ба? Бірінші жағынан жақсы. Өйткені біздің университетімізді осыншама жас мектеп бітірушілер қалайды екен. Ол қуантады. Но екінші жағынан біздің университетіміз сол 4000 адамды қабылдап, соған сапалы білім беретіндей жағдайы бар ма? Оны да ойластыруымыз керек. Санға басырып, санның соңына түсіп алып, сападан айырылып қалуымыз болмайды. Оны да ойластыруымыз керек. Бұның ішінде ең басты бізді қызықтыратыны және мақтанатынымыз, және де біздің ең көрсеткіштеріміз көп қой. Университетіңіздің көрсеткіштері әр түрлі. Ғылым бар, басқасы бар, насы бар, мұнасы бар. Ең басты көрсеткіш мен үшін. Біздің университеттегі алтын белгі иегерлерінің саны. Сендердің сандары. Ең басты көрсеткіш. Менің ойымша мүмкін бұл субъекті пікірім шығар, субъекті пікірім шығар. Бірақ мен үшін сол. Кез келген ректор, кез келген университет неге таласу керек? Алтын белгі егерлер үшін жұмыс жасап, соған таласу керек. Ал енді биыл алтын белгіге бітірген мектеп оқушыларының 30%-дан артығы ма? Тек қана бір университетті қалап отыр. Бұл бір ерекше құбылыс, ерекше оқиға. Бұндай мүмкін емес. Бір университетті 30-40% енді, 30% жылда-жылда қалауы, бұл енді ойланатын нәрсе. Біз кереметтей болып кеттік пе? Алтын белгілер тек қана бізді қалайтын. Жөлде басқа бір факторлер бар ма? Қазір соны жіліктеп айтып берейін, қысқаша ғана.
Біріншіден, я университеттің беделінің артуы. Білім беру сапасының жоғарылауы. Беделінің күшеюі, айттым ба жаңа, беделінің күшеюі. Әлемдік дәрежеде өзінің орнын ала білді. Бұның бәріне себеп, жаңағы материалдық базаларымыздың өсіп өніп келе жатуы, мұғалімдеріміздің сапасы артып, академик, ғұламалардың Қазақстандағы шетелдегі осы жиналатын сабақ беретін жеріне айналуы. Оны сендер білесіңдер, сендер білмесеңдер, әкешілерің біледі, сондықтан да осында баруға мүмкіндік туғызған шығар, пәрмен берген шығар, құлаққа қысқып айтқан шығар, бағып берген шығар. Бұл бір жағы. Екінші, енді университеттің көрсеткіштерінің жоғары екендігі. Екінші, Астанада оқу, ол екінші тағы бір бақыт. Бұл жерде тек қана университет деп, соған тұрып қалуға болмайды. Кішкене кеңірек қарауымыз керек. Астананың факторы бар, фактор Астаны. Әр адам, әр семья, оның ішінде қазақтың менталитетіне байланысты өзінің баласын мүмкіндігінше жақсы оқу орында, сонымен бірге Астанада оқытқысы келеді. Ол өте бір біздің халықтың маңдайына берген қаны мен сүйегінде бар, дәстүрінде бар жақсы қасиеті. Өзі көрмегенді баласына көрсету. Сондықтан да болар, қазір біз әлемде қаншама мемлекет, қаншама халық болса да, соның ішіндегі ерекше халықтардың біреуі қазақ халқы, өзінің ең соңғы қойын не сиырын сатса да, баласына білім беруді қамтамасыз еткісі келеді. Білімге құштарлық, білім беруге құштарлық, баласына жақсы тәрбие беруге құштарлық. Бұл біздің ұлтта ерекше қалыптасқан бір дәстүр, тамаша бір қасиет деп айтады. Енді ойлап қалмаңыздар, басқа елдің бәрінде де, басқа ұлттарда да осындай қасиет бар екен деп. Оқығысы келмейтіндер көп, оқуға жібермейтін елдер бар баласын. Бізде әлі күнге дейін осы бір тамаша қасиетті сақтауымыз керек. Сондықтан да болар, екінші қасиет Астана. Сондықтан да болар, енді осы екі фактордан туындаған шығар сіздердің біздің университетті қалауларыңыз. Міне осы екеуіне сіздерді сәйкес болуларыңыз керек деп ойлаймын. Бір жағынан біздер сіздерге сапалы тәрбиеменен, саналы тәрбиеменен сапалы білім беру, а сіздердің тараптарыңыздан бізге де талап қоя отырып, өздеріңізді жоғары бір дәрежеге жеткізу. Яғни сіздер мына жерде мен айтсақ едім, мен айтар едім, сіздер екі диплом аласыздар. Бұл университетте Астанада оқып жүріп екі диплом аласыздар. Айтыңыздаршы, қандай диплом? Біріншісі қайсы? Евразия ұлттық университетінің өз мамандықтарың бойынша жоғарғы білікті маман деген дипломын аласыңдар. Солай ма? Екінші бітіретін университеттерің? Екінші университеттерің сендердің Астана. Екінің бірі сендердің құрбы құрдастарың Астанада оқып жүрген жоқ, көрмеде кетуі мүмкін. Оқымақты күлі, тұрмақты күлі Астанада. Ал Астана деген, бұл жеке бір университет адам өмірінде. Қоғамдық жұмыста қайнап жатыр. Саяси жұмыста қайнап жатыр бұл жерде. Мәдени іс-шаралар осы жерде. Небір ғұламаларды көресіңдер. Олармен кездесу жасайсыңдар. Араласасыңдар. Өсіп жатқан қаланы көресіңдер. Небір басқа қалаларда Қазақстанның қолы жетпей жатқан іс-шаралардың бәрі осы жерде. Театрыңның ең мықтысы осында, опера осында, балет осында, цирк осында, театрлар осында. Небір әлгі кереметтей концертпен келетіндер осында келеді. Небір ел басшыларының бәрі осы жерге келеді. Оның көбі біздің университет арқылы өтеді. Бұл не? Университет пе? Университет. Бұл университетті ешкім бере алмайды басқа. Кейде айта кетейін, кейде естіп боламын. Бізді ана іс-шараға шақырып жатыр, мына іс-шараға шақырып жатыр.
Вот мезі қылды, айналайын, сіздер сөйтеді ол шара. Бірақ солған барып қалсаңыздар, сол сіздердің ойларыңызда қалады, ой түрткі болады, сіздер үнемі сонымен кейін мақтанып жүресіздер. Мен, ана үлкен қазақ қандығының 550 жылдығын тойлаған кездегі үлкен массовкада отыр едім. Деп, 50 жылдан кейін немерелерің айтасындар. Хотя. Осыны жіберіп алмаңдар. Ұйқыға салып, еріншектікке салып, Астанаға не үшін келдіңдер әйтпесе? Әйтпесе Таразда да, Шымкентте де, Өскеменде де оқи беруге болады. Бір деген білім бермейді, дәл осындай білім береді оларда. Бірақ олардан ерекшеліктерің сендердің. Ол өздерінің әріптестерінің ерекшеліктерің. Сол сендер Астанадасыңдар. Астананың суының өзі бір мектеп деп айтып қойуға болады. Сұрағына қайтып келем, қазі айтам өзім сұрағын. Соны қобалжып отырмын жақсы. Қашып отыр деп айтып, өйткені мен жақсы оққам. Біздің Евразия ұлттық университетінің бірінші курс студенттері де өзінің ойы бар екен, бөліспекші екен жалпы. Евразия ұлттық университетін мен не үшін таңдадым деген сияқты сұрақтарға. Жаңа сіз өзіңіз біраз жауаптарын бердіңіз. Ол болмаған да қызық, не үшін таңдағанда. Соның студенттің өзінен сұрайық. Сағынбекова Мақпал деген жаратылыстану ғылымдардың факультетінде оқитын бірінші курс студенті бар екен, сол кісінің өзінен сұрасақ, қандай ой пікірі бар екен? Қайырлы күн, Қазақстанның ең беделді университетінің алтын белгі иегерлері мен Ерлан Батташұлы. Менің бала кезден арманым, әрі мақсатым осындай керемет университетінің студенті атану еді. Осында, мен сенемін, осында отырған барша жас дарындардың мен сияқты арманы болды, осындай мақсаты болды, осындай университетте оқу деген. Осылайша осы мақсатым маған рух беріп, мен мектепті үздік алтын белге бітіріп, Евразия ұлттық университетінің студенті атандым. Қазіргі кезде жаратылыстану ғылымдар факультетінің химия мамандығы бойынша білім алудамын. Мен әр қашанда өзімнің ата-анама, достарыма мақтанышпен айтып жүрем. Біздің университетімізде әлемге әйгілі ғалымдар, докторлар, профессорлар, мемлекет қайраткерлерін бізге дәріс беретіндігін. Мен өзімді өте бақытты сезінемін. Себебі осындай ұстаздары бар университеттің қабырғасында білім алғанымды зор жетістік көремін. Мен сенімдімін, біздің жастар болашақта университетіміздің мақтанышыны болатына, абыройын асқақтататына, әлемдік білім аренасында Лев Николаевич Гумилев атындағы Евразия ұлттық университеті деген таңбаны ойып тұрып алуға, мәңгілікке қалдыруға өзінің үлесін қосатындығына сенімдімін. Біз, Ерлан Батташұлы, сіз болашақта менің университетімнің студенті деп атанатындай елінің елеулі халқының қалаулы азаматтары мен азаматшалары болып боламыз деп толыққанда айта аламын. Тағы мақтаныш ретінде айтатының ең көп түскен міне инновациялық ғылымға жақын жастар өте көп түсті. 22-сі жүлдеге алды. Соның результатын сізге қазір сыйлық ретінде берейік деп едік. Өзіміздің инновационный алтын балық шығардық. Келіңіздер. Сізге сыйлық ретінде тартамыз. Бұл алтын балық қасиетті, креативный, инновационный, феноменальный, единственный и неповторимый. Бүгіннен бастап бұл бастамасы лабораториядан жаңа айтып отырмыз ғой, биотехнология, нанотехнология. Бұл жаңағы команданда орындайды, арманымызда да орындайды. Сізге. Ау. Я ойлап тапқан лабораторияны. Ойлап таптыңдар, оның ерекшелігі не? Тамақ ішпей ме сонда? Тамақ ішпейді. Енді біз сондай бір ерекшелік болмаса. Сабақ оқи береді. Жалпы осы тұста тағы бір сұрақ туындап отыр. Осы жақында ғана елбасымызбен бірге Францияда іссапармен бірге болдыңыз, Ерлан Батташұлы. Сол кезде Оксфорд университетімен бір келісім жасады дегенде бұқаралық ақпарат құралдарын естіп қалдық. Сол Оксфорд университетімен арада қандай келісім, біздің университетімізбен қандай байланыс болды? Осы сұрақ айтып кетсеңіз. Бұл оңай сұрақтардың бірі, өйткені Лондоннан, Парижден кеше ғана келдік, екі-ақ күн болды, сондықтан да бұның барлығы көз алдымда тұр. Бұл біріншіден әр университет өзінің шекарасын, шеңберін кеңейтіп отыру керек. Басқа жерде шекара болса да, ғылым мен білімде университеттерде шекара болмау керек. Оның ең бітті ол университет құрды. Сондықтан да балон процесі деген бар. Хартиясы бар. Оған 99 жылдардан бастап
Қазақстан жоғарғы оқу орындарының басым көпшілігі енді. Әлемде сол балон процесі деген бар. Болония қаласында ол кезінде қол қойылған пәлен жылдары. Онда екі-ақ пункт бар. Бар жоғы екі-ақ пункт. Жаңағы құжатта. Біріншісі, енді қазақша түсінікті болып айту үшін, оларды енді кішкене ғылыми сөзбен жазылған, түсінікті болып айту үшін, университеттер арасында шекара болмау керек. Оның ішінде жаңағы академический мобильностіңіз бар, бірлесіп ғылыми зерттеу жұмыстарыңыз бар, мәдени байланыстар бар, все, что хотите, соның ішінде. Екінші пункті, мемлекетте басқару жүйесінде қандай өзгерістер болып жатса да, билікте қандай режим келіп жатса да, экономикасы қандай жағдайда болып жатса да, университеттер автономды болу керек. Оған байланысты болмау керек. Билікке экономикалық жаңағы экономикалық өзгерістерге университет не должен быть подвержен. Он автономно, самостоятельно, он же должен жить своей жизнью, так как это классика, это основательная вещь. Если каждый раз будут меняться, то и теряется и традиция, и теряется смысл. Ең алғашқы университет 1100-1200 жылдар шыққан. Ну, ненің жанында, костел, церковь, тағы басқаларының жанында пайда болған ғой. Содан, соның төңірегінде жинақталып кеп университет болып. Содан бері міне дәстүрлі келе жатыр. Сондай университеттерге барып жолығып келдік. Соның бірі Лондонда, қаласында Ұлыбританиядағы ең үлкен университеттер Оксфорд пен Гарвард болып есептелінеді. Тағы басқалары бар. Солардың білікті ғалымдары мен басшылары мен кездесу өткіздік. Бұл Париж менен Ұлыбританияға бару сапарым елбасының ресми сапары аясында. Естеріңізде осы естігенде шығарсыздар, осы уақыттарда дәл осы күндер елбасының үлкен сәтті, мен айтар едім қазіргі, тиімді, сапалы сапары болды. Үлкен-үлкен құжаттарға қол қойылды, инвесторлар келетін болды. Сонда менің байқағаным, Қазақстанды бұрынғыда емес мойындай бастады. Іскер топта, саяси топта, университеттерде, ғалымдарда. Бұрынғыдай біз іздеп жүрген жоқпыз. Сіздерменен келісім шарт қояйық, сіздерменен келісейікші, сіздермені қабылдаңызшы дейді, бізді өздері іздей бастады. Олар да өзіндік алтын белгі иегерлері, өзіндік, өз дәрежесіндегі, қатарынан жоғары, талантты. Ондай жастар барып жаңағы Гарвардта, Оксфордта, UCL-де, басқа жерлерде өзін өте жоғары дәрежеде көрсетіп жүргенін ол жердегі ғалымдар да көздері ашық көреді. Көргеннен кейін сұрақ қояды. Мынандай мықты, талантты жастарды тәрбиелеген мемлекеттің білім жүйесі сонда қандай екен? Қызығушылық туады. Сол қызығушылықтың арқасында ол шапағаты жаңағы болашақтың біздерге де тие бастады. Вот одан кейін енді Қазақстандағы саяси тұрақтылық бар, жағдай бар, барлығы көздері жесе бастады. Біз шын мәнінде тұрақтылықтың аралы екендігімізді, тұрақтылықтың қазық екендігімізге олардың көзі жетті. Қазіргі әлемдегі мынандай дүрбелең жағдайда, мынандай үлкен әлемдегі 9-ші орында тұрған территориядағы тыныштықтың сақталып отыруы. Және де ол қандай елде сақталып отыр? Жүздеген ұлттың өкілдері тұрған жерде. 17 конфессия ма? Солардың осы жерде қызмет жасап отырған елінде тыныштық сақтау екінің бірінің қолына келе бермейді. Оның екі факторы бар. Біреуі
Елбасының көрегендік саясаты, екінші, халқымыздың даналығы. Жалпы бізде тағы да бір журналистика политология мамандығының бірінші курс студенті, алтын белгі иегері Қайратов Жантас деген азаматты отыр. Сол кісіге де бір ауыз сөз берейік. Евразия ұлттық университеті туралы ойы. Уважаемый Ерлан Баташевич и обладатели наградного знака Алтынбельга, мы благодарим вас за проявленную лояльность и участие. Спасибо вам, что вы пришли сегодня на встречу с нами. Я и мои сверстники очень рады продолжить обучение в самом лучшем вузе Республики Казахстан. Это в Евразийском национальном университете имени Льва Николаевича Гумилева. У каждого присутствующих в этом аудитории есть личные достижения. Они победители городских, областных, республиканских, международных научных олимпиад, научных проектов и разных конференций. И у всех есть личные достижения, которые в дальнейшем, в будущем составят прочную основу успехов нашей столицы и нашего государства. Благодаря труду мы все стали победителями. Благодаря постоянной работе над собой мы добились признания. И только труд позволит нам достичь в дальнейшем, жизненный успех. Я сам являюсь студентом первого курса факультета журналистики и политологии. В дальнейшем моя цель – развить телеиндустрию нашего Казахстана и поднять их на мировой уровень. У каждого присутствующих в этом аудитории есть свои цели. И мы желаем, чтобы вы их осуществили. И желаю вам всем удачи. Спасибо всем за внимание. Рахмет, Жантас. Енді бір хабарландыру айтып кетсем, тағы біздің бірінші курс студенттеріне. Біздің ректорымыз Ерлан Баташұлы мектепті алтын белгімен бітірген. Қалысыңа мен өзімде бір мақтаншақтау адам едім, мақтанайын деп отыр едім, сен айтып қойдың мен. Сол. Сендер ойлап қалмаңдар, бұл ректор болғаннан кейін келіп отыр деп жаңа Жантас айтты ғой. Бұл дәстүрге айналып кеткен кездесу. Дәстүрлі кездесу. Сондықтан да біз келер жылда кездесеміз. Өйткені сендер баған айттым ғой. Вот элита қаймақ, сондықтан да сендерменен тек қана жылына бір ақ кездесу емес, жұмыс бабында да ақылдасып отыратын бірден бір студенттердің арасындағы топ сендерсіңдер. Сондықтан да алтын белгі иегерлерінің қауымдастығына енгендердің әлгі төс белгісі менде де бар. Төс белгі таққандар ректорға кіруге, жолығуға ерекше мүмкіндігі бар. Особый приоритет. Ақыр айттым ғой енді. Мен сіздердің осы алтын белгі иегерлерінің қауымдастығына ректор болғаннан кейін қорыққандарынан енгізген жоқ. Қазір қорқатын жас жоқ. Лайықты болсаң енгізеді, лайықты болмасаң ол енгізбейді. Ең басты талабы сен алтын белгі иегері болуың керек. Солай ғой. Олай болатын болса мен де 1973 жылы мектепті алтын медальмен бітірдім. Мен ойлап қалмаңыздар, ол мақтаншақ, енді ректор болған айта беретін шығар, кім тексереді айтып береді. Мен сол медальімді алып келдім. Ол кездегі медаль мынандай болатын. Міне. Қазір беремін, көрем десеңдер. Бұның ішінде пәлен грамм кәдімгідей алтын бар. Өйткені, сендер ренжімеңдер, сендер жақты ол кезде алтын медаль иегерлері көп болған жоқ. Бір ауданнан біреу шығатын болса, бір мектептен біреу деп айта алмаймын. Ауданнан екеу. Үшеу шыққан аудан, үш медаль шыққан аудан, ол керемет көрсеткіші бар. Аудан деп есептелмейді. Аудан 350 ма, 360 аудан болды есепке беріңіз. Одан кейін күміс медаль дегені болды еще. 1-4, 2-4 барларға. Білмеймін, қай кластан бастап, в общем, бірінші кластан бастап 4 алмауың керек болады. Оның енді жаңағы айтқанда жақсы жағы да бар, жаман жағы да бар, ойыннан кенде қалдық. Асық ойнай алмай қалдық көбірек, сабақ оқимыз деп. Басқа жағдайдан кенде қалдық, бірақ артынан әлгі ғылым, білім бәрін орын толтырады. Өйткені бұның бір ерекшелігі сендерге тіпті керемет жағдай жасаған, қалаған оқу орындарыңа емтихансыз түсесіңдер. Ол кезде мына алтын медаль иегеріне 4 емтихан тапсыратын оқу орнына түсу үшін соған біреу тапсыру керек. Бір емтихан.
Оны беске тапсырсаң ғана әрі қарайқысынан босатыласың да оқуға түсесің. Төрт алып қалдың ба, болды қалғандағы да әрі қарайқы үшеуін тапсырасың, көппен бірге кеттің деген сөз. Талап жоғары болды. Көрем дегендер осы. Тістемей ақ қойсын, қолдарын астап. Қазір көбісін ұбыты құлатады, әйтпесе бұдан да алтын белгілер көп болады деді. Жалпы енді Ерлан Баташұлы, осы орайда алтын балық қайта-қайта ары бері жылжып жүр да, арманды орындайды деді, сіздің арманыңызды біле алмай кетпесін. Армансыз адам болмайды, қай жасқа келсе де. Соған көзім жетті. Армансыз. Арман деген жетелейді. Арман әр қашан алдыға жетелейтін ол бір арман. Арманда амбиция дарманның ішінде, мақсат дарманның ішінде, табыстылық дарманның ішінде барлығы. Әр жастың, әр кезеңнің, жастың әр кезеңін, адам жасының, адам өмірінің әр кезеңінде армандарының да мөлшері, құндылығы, биіктілігі, салмағы әртүрлі болып тұрады. Уақытша кейде жастық менен, қызу менен де ұсақ түйек бірде мен дармандауым мүмкін. Сондықтан дарманды белгілі бір нәрсе деп айтуға болмайды, ол енді комплекс барлық жағынан жинақталған. Ең бастысы толыққанды, жан жақты, толысқан, білімді азамат болу. Ең басты арман. Әр қарайғы соның әр жағынан шығады. Бұл фундамент. Егер де сен білімді болсаң, мәдениетті болсаң, жан жақты болсаң, денің сау болса, әрине ата-аналарың, туған туысқандарың аман болса, осылардың барлығы, мемлекетің тыныш болса, осылардың барлығы сенің үлкен арманыңа жетелейтін негіз, фундамент. Ол фундамент, осы негіз барлықтарыңда да бар. Қазақстан жастарының бәріне дерлік бар. Әр қарайғы қандай арманыңа қол жеткізгілерің келеді. Нені мақсат қойып отырсыңдар? Оған өздерің жауапсыңдар. Еңбектің арқасы болды. Басқа ештеңені мен білмей отырмын. Осы уақытқа менің жетуім, егер де бұл биіктік деп есептесеңдер, арман деп есептесек, егер де менің жеткен биіктерімнің барлығын, оған барлығына тек қана еңбек. Үнемі іздену, оқу, өзіңді өзің жетілдіру. Қайырлы күн, құрметті Ерлан Баташұлы және құрметті алтын белгі иегерлері. Мен осы ұлттық университетімізге бірер жолымдарына бедім, сол өлеңді оқып беруге рұқсат етіңіздер. Кешелі кішкентай сәбиек, мектепте жүретін еркелеп. Бүгінде ер жеттік, бой жеттік, алдымда тұр күтіп келешек. Келешек жастардың қолында, деп еді елбас сөзінде. Сол үміт сенімді бағалау біз үшін бір үлкен мәртебе. Сонымен балалық қалдартта. Студент атандық кешелі. Бүгінгі енудің жастары болашақ елімнің ертеңі. Елбасы негізін қалаған сапалы білімнің ордасы. Талайды оқытып шығарды. Сол жастар бүгінде көшбасшы. Жан жақтан оқ бойы озғандар. Бәрі бір әр аймақ қаймағы, енудің жастары осындай мамандар шетінен қайнаулы. Мүмкіндік шектеусіз енуда. Арман жоқ қол жетпес айдағы. Білім де, өнер де ғылымда. Бәрі де біз үшін сайлаулы. Дамытып жастарды жан жақты, үйреткен келешек құруға. Ұйымның түрі бар пайдалы. Әр кім өз таңдауын таңдады. Әр аймақ қаймағын жинаған, бар бізде алтындар ұйымы, белсенді студент болуға талпынған жастардың жиыны. Гумилев атымен даңқасқан, мақтанам мен көпке енумен, ену ол білімнің асқары, ену ол болашақ бастауы. Сіз жалпы университетті бұрынғы Киров атындағы, қазіргі Әл-Фараби атындағы Қазақ мемлекеттік университетінде оқыдыңыз. Және аспирантураны сонда бітірдіңіз. Қазір соған бәсекелес Еуразиялық университетін басқарасыз. Қайсысы жүрегіңізге жақын дейсіз?
Маған бір өте көрден сұрақ қойдым. Әрине енді. Статистика бойынша 90%-ға жуығы жастардың алғашқы махаббатына үйленбейді екен. Бірақ 100% естерінде қалады екен. Сол сияқты альма-матер оқыған жерім менің алғашқы махаббатым. Ол үнемі есте, өйткені жаңағы өзің бірінші сұрақ қойған кездегі тамаша қызықты студенттік шақтар сол университеттегі оқуымен байланысты. Олай болатын болса, ол естен кетпейді. Және де оны біз бағалай білеміз. Қалыптасуыма осындай құндылықтар жүйесін қалыптастыруға менің бойымда білім беру өз алдына үлкен әсер еткен жағдай жасаған ол қазақтың маңдай алды университеті, нөмір бірінші университет ол кездегі Киров атындағы Сергей Миронович Киров атындағы қазақ мемлекеттік университеті. Менің оқыған кездерім 70-ші, 73-ші, 78-ші жылдар өте қызықты кезеңдердің бірі еді. Ғылымға деген құштарлық оянып, ғылымның жақсы Қазақстанда дами бастаған кездері. Сол кезде КазГУ-дың аты да, атағы да үлкен жоғары деңгейде болды. Қазір мына олар оқып жатқан Алматыда КазГУ-град сол кезде салына бастады. Біз жаз бойы құрылыс отрядтарында сол КазГУ-град өзіміздің жатақханамызды оқу ғимараттарын салуға қатысатынбыз. Небір патриоттық духтағы іс-шаралар көп болатын. Қазірде көп қой мына жерде. Сол кезде де осы, өйткені осы әсерлердің барлығы, қасиеттердің барлығы қандай да болмасын жастардың бойында, қандай заман болмасын жастардың бойына тән қасиеттер деп білемін. Ең ыстық достарым сол кездегі студент кезде араласқан, бірге жүрген достарды сағынасың. Өмір бізді жан жаққа жіберді. Бірі осындай салада, бірі басқа салада, қай жерде болмасын, біз бір-бірімізді жоғалтқан жоқпыз, сағына көрісіп тұрамыз, дәстүрді жалғастырып тұрамыз. Алғашқы кездерде жылына кездесу жасап тұрса, кейін 5 жылда, 10 жылда әйтеуір кездесудің ретін тауып отырамыз. Неғұрлым жастық шақта араласқан, достасқан, әсіресе қазір сендерге айтып отырмын, осы кезде студент шақтарыңда тапқан достарың әрқашанда жастарың есейген сайын, ұлғайған сайын ыстық бола береді, құндылана береді. Сондықтан да қазіргі достықтарыңды бағалай біліңдер. Мен соны айтайын деп. Енді бүгінгі алтын белгі иегерлерінің иегерлері қауымдастығының төрағасы бір Тәліпбай Мақсат. Сол кісіні ортаға шақырып, бүгінгі кешті қорытындылауға. Құрметті Ерлан Батташұлы, бүгінгі кездесуге алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге сізге рахмет. Қазіргі таңда мен алтын белгі иегерлері қауымдастығының төрағалық қызметін атқарып келемін. Еуразия ұлттық университетіне Қазақстанымыздың түкпір-түкпірінен студенттер келіп білім алуда. Сол студенттердің білім алып, шыңдалуына алға қойған мақсаттарын жету үшін сіздің қойып сіздің үлестіріп жатқан және оларға қосып жатқан үлесіңіз мол. Және де осы сол жастардың болашақ маман иесі екендігін түсініп бізді әрқашан қолдау жүретін Ерлан Батташұлы, сізге мың алғыс. Осы біздің қауымдастығымыздың атынан сізге құрмет пен ілтипатымызды білдіру үшін біздің қауымдастығымыздың белсенді мүшесі Мөлдір деген қызымыз бар, соның сізге арнаған портретін, суретін сізге табыс етсем деп ойлаймын. Мөлдірдің суреті ма? Мөлдірдің суреті ма деймін? Жоқ, Мөлдірдің суреті ма? Жоқ, Мөлдір салған сурет пе? Мөлдір салған. Мен сөйлеп отырсыз. Бұл две разные вещи. Сәлемет жүрген ғой. Рахмет. Айтып барарсың енді, суретін бағалар бір атармын, аты жақсы екен. Енді қорытындылайық па кішкене? Иә, қазір аға. Осы бір оқиға есіме түсті, бірде мемлекеттік комиссия Кембридж университетін тексеріп барса, ректорын таба алмапты ішінде. Кімнің? Кембридж университетінің ректорын.
сөйтсе ректор жоқ дейді, саябақта кітап оқып отыр екен да. Барып мемлекеттік комиссия сұрапты, университет кім басқарады дейді, сонда ректор жауап беріпті, бұл университетті дәстүрлер басқарады депті. Сол үшін Евразия ұлттық университетін дәстүрлер басқарады, сол дәстүрді басқарып отқан Ерлан Баташұлына бір қол шапалақтарыңыз. Қол шапалақты сұрап алдым ғой тура. Жарайды. Былай болсын енді қорытындылайық ақырындап. Жаңа дұрыс айтасың, мына дәстүр, его величество. Дәстүрі бар жерде ол классика бар. Дәстүрі бар жерде тәртіп бар. Дәстүрі бар жерде мақсат бар. Мақсатқа жететін жол бар. Сол дәстүрді енгізу, сіңіру сүйекке, қанға, миға өте қиын жұмыс. Өте қиын. Өйткені әрқайсымыздың менталіміз. Міне, бірақ нәрсе, қазір технический нәрсе, техникалық жағынан, жаңағы университетіміз әлі автономиясы жоқ. Өзіміздікі өзіміздің дүние емес. Мұның өзі де дәстүрлерді енгізуге бөгетін. Туғызады. Бүгін туғызады. Сондықтан да бұл жерде саяси мәселелер де бар. Бұл жерде жаңағы заңдарды өзгерту мәселелері бар. Бұның бәрін бір күні берсінші. Осы барлық осы студенттердікі, жаңағы кейін бірінші сияқты. Профессорлардікі, өздерің басқарыңдар, өздерің ие болыңдар, бәрі сендердікі. Бірақ соған сендер жауап бересіңдер. Десе, біз тағы да басқаша кіріскен болар едік. Әйтпесе, психологический ойласаң, мысалы, бүгін бар ертең жоқ, мына бүгін ертең келіп бірдің деп астыңдағы креслоңды алып кетсе, мынаны алып кетсе, орындығыңды алып кететін болса, оның бәрі сенікі болмаса, оның қашанғы жаның ашиды оған. Ол да бар бір жағынан. Бірақ соған қарамай, тамаша оған да байланысты емес дәстүрлер бар. Соны енгізуіміз керек. Сонымен жұмыс жасап жатырмыз. Дәстүр деген өте сондай бір терең ұғым, қажетті ұғым. Сол дәстүрдің біреуі тірнектеп, дәстүрдің бәрі тірнектеп жиналады. Бүгінгі кездесуіміз дәстүрлі болып жататын болса, алтын белгі егерлерінің университетке келіп түсетін санының көбеюі де дәстүр болып жататын болса, осылардың барлығы біртіндеп үлкен толқынға айналады да, мықты дәстүрге айналып қалады. Дәстүр сонан кейін барлығын тырп еткізбей ұстап отырады. Дәстүрдің ішінде ұят деген ұғым бар. Дәстүрдің ішінде жауапкершілік деген ұғым бар. Әртүрлі осындай ұғымдардан тұрады. Өзін өзі тежейді. Тежеуіштер болады. Ұйымдастырушы болады. Оның барлығы дәстүрдің бір ерекшелігі, онда еш нәрсе қағазда жазылмайды. Не расписывается. Не бывает никаких приказов, положений, рекомендаций, регламентов в традиции. Традиция должна быть вот здесь, вот здесь. Вот. Мен бір сұрақтардың шет жағасын біліп қалдым. Бізде неге әргім әртүрлі киіммен жүреді, алқам салқам, неге бір текті киім кимейміз дейді деген. Ол дәстүрге байланысты қалыптастырайық. Оны да біз бұйрықпенен жасай алмаймыз. Өйткені ол это есть конституционное право. Кто как может, так и одевается. Приказом невозможно. Но благодаря силу традиции все это можно сделать. Все это можно сделать. Вот почему вы не ходите, самоограничение должно быть. Почему вы не ходите в нижнем белье? А кто запрещает? Где какой приказ, какой закон есть? Ну скажите, нет уже. Ну вы не ходите. Ну вот теперь тогда давайте и ставим другой вопрос. Разношерстно не ходить как-то, уважая себя, кішкене. Дұрысырақ киініп жүрейік, оны да дәстүрге айналдырайық. Вот это самоограничение. Вот. Самовоспитание. Өзіңнің бір белгілі құндылықтарыңның негізінде ол дәстүр қалыптасу керек. Сондықтан да университетіміздің тамаша дәстүрлерінің бірі ол алтын белгі егерлері. Сендер көп болсаңдар, біздің университетте тамаша-тамаша дәстүрлер әлі талай-талай қалыптасады. Тек қана дәстүр қалыптаспайды, терең,
білім ала отырып, биік-биік шыңдарға, үлкен көрсеткіштерге жетіп, тек қана жеке-жеке әрқайсымыз мақтанбай, бүкіл университетімізбен бәріміз мақтанатындай дәрежеге жетейік. Рахмет. Елім Баташұлы, сол дәстүрге ең соңғы бір бүгін жастардың кездесу болғандықтан, сізде айфон бар ғой? Айфон ұстайсыз ғой? Айфон? Yeah. Вот, аға селфиді білет, сол себепті бүгінгі жастармен бір селфиға түссеңіз, Елім Баташұлы. Келесі кездескенше, алтын жастар, аман болыңыздар. Ең үлкен проблемамыз осы, менімен селфиға түсу болсыншы.